Ассаламу алейкум, назарларыңызда үкімет бағдарламасы. Біз атқарушы биліктің жұмыс барысын пысықтаймыз. Сіздермен Бейбетжан Зұғытты. Алдымен бүгінгі күннің басты тақырыптарын шолып өтсек. Теңге бағамы өзгереме? Ұлттық банк төрағасы валюта курсына қатысты қандай болжам жасап отыр? Бизнес иелері неге наразы? Ұлттық кәсіпкерлер палатасына арызданған тұлғалар қандай шағым айтады? Кәсіпорын қайта жабыла ма? Жамбыл өңіріндегі мемлекет қолдауымен іске қосылған консерві зауыты неге тұралап тұр? Осы аптада Ұлттық банк теңгенің ақш долларына шаққандағы айырбас бағамының ауытқу шегін 15 теңгеге дейін төмендетті. Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетовтің мәлімдеуінше теңге бағамы осы уақытқа дейін 3 теңге аралығында құбылса, енді 185 теңге плюс 3 пен минус 15 теңге аралығында өзгеруі мүмкін. Жалпы осы уақыт аралығында айырбас бағамы 183,5 теңгеден 182 теңге арасында ауытқып отырды. Және соңғы 3 аптада ол ауытқу шегінің төменгі көрсеткішіне жақын болды. Яғни 1 доллар 182 теңге көлемінде тұрақтап тұрды. Біз тиісінше теңге бұдан арыда күшеуге қауқарлы деген қорытындыға келіп, Ұлттық банк теңгенің долларға шаққандағы айырбас бағамының шегін кеңейту туралы шешім қабылдады. Ақпан айында 185 теңге плюс-минус 3 теңге айырбас бағамы бекітілген болатын. Ал бүгінгі таңда теңгенің құндана түсу әлеуеті жоғары деп санаймыз. Сондықтан айырбас бағамының жоғарғы шегі өзгермейтін болады. Яғни 185 теңге плюс 3 теңге болып қалады. Ал төменгі шегі минус 15 теңгеге дейін өзгереді. Қазақстан Республикасының үкіметімен кеңескен соң Ұлттық банк басқармасы осындай шешім қабылдады. Жемқорлық пен қағазбастылық еліміздегі кәсіпкерліктің дамуына да кедергі келтіруде. Оны бизнес иелері де мойындайды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасына жыл басынан бері 3000-нан астам арыз түскен, дені аймақтардағы кәсіпорын иелерінен. Бүгінде олардың 600-ден астамы шешімін тапты. Палата төрағасы Абылай Мырзахметов шағымдарды бірнеше топқа бөліп, жеке-жеке тоқталды. Олар ауыл шаруашылығына бөлінетін субсидияның кеш берілуі, мемлекеттік сатып алудағы талаптардың қаталдығы, кей мемлекеттік бағдарламалардың кәсіпкерлерге тиімсіз жақтары мен құжаттарды жинаудағы уақыт ұзақтығы. Палата төрағасы осындай келеңсіздікті комиссия мүшелері туғызып отырғанын айтты. Оның алдын алу үшін комиссия құрамында кәсіпкерлер палатасының өкілі болуы тиіс. Барлық талаптар мен шешімдер сайтқа шығарылуға жеттеді кәсіпкерлер палатасының төрағасы. Шығыс Қазақстанда, мысалы, бір мектеп салу үшін тендер айтылса, сол тендерге қатысатын компанияның 15 краны болу керек деген алдын ала сондай талап қойылады. Ол дегеніңіз алдын ала 10 шақты компания оған қатыса алмайды. Өйткені бір мектеп салу үшін 15 кранның керегі жоқ, бірақ соны біреулер ойлап тауып отыр ғой. Сонда уже алдын ала біреу жеңетіндей жағдай жасалады. Кәсіп иелері жиі шағымданатын әрі ауылдың әлеуетін арттыруды көздейтін агробизнес жобасының да жолы болмай тұр. Бар мәселе қаражатқа тірелуде. Өйткені обаста белгіленген қаржының жеме-жемге келгенде тек 65% ғана бөлінеді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Рахым Ошақбаев осындай мәселе көтерді. Оның айтуынша осы жылы 311 миллиард теңгенің орнына 207 миллиард теңге ғана берілді. Ал келер жылы қазынадан 315 миллиард теңге бөлінеді деп шешілгенмен енді жоспар өзгеріп небәрі 198 миллиард теңге берілу көзделуде. Бұл өз кезегінде шаруалардың мүмкіндігін шектейді. Одақтас Ресей мен Беларусь елдерінде ауыл шаруашылығына көрсетілетін қолдау біздікінен әлде қайда көп дейді сарапшы. Көршілес елдердің көшінен қалып қоймас үшін тиісті шараларды тездетіп қабылдау маңызды. Ауыл шаруашылығы министрлігіне салық кодексіне өзгертулер енгізу ұсынылды. Оның ішінде бірыңғай жер салығын қайта қарастыру, ауыл шаруашылығы өнімін жинап, әзірлеп және өңдеп сауда орындарына жеткізетін ұйымдарға қосымша құн салығы көлемін өтеу. Сондай-ақ өзгертулер жеке табыс салығына да қатысты болмақ. Осы шаралардың барлығы агроөнеркәсіп кешені субъектілерінің бәсекеге қабілеттілігін жоғарылатуға оң септігін тигізбек. Ақтөбелік диқандар егіннен түсетін өнімнің 30%-нан айырылып қалды. Жаздағы құрғақшылық шаруаларды әбден әбігерге салуды. Биыл өңірде 400 мыңнан астам гектарға дәнді дақыл егілсе, енді оның 130 гектары жарамсыз болып қалды дейді олар. Былтыр осы кезде қамбаларға 256 мың тонна астық құйылса, биылғы жиын терімде бар болғаны 150 мың тонна бидай жинау межеленіп отыр.
Аргектардан 4,5 центнер. Бұл өңірдегі астық жинаудағы орташа көрсеткіш. Аграрлық саланың мамандары биылғы аптап ыстық егіннің бітік жайқалы бұсуіне кедергі болғанын айтады. Айналып келгенде егін орағының 30% кәдеге аспай қалды. Тіпті астықты аудандарда да мардымды жауын болмаған. Шаруалардың көңілінде бір ғана медет бар. Тұқым сақтандырылған, сондықтан өтемақыдан үміттіміз дейді. Бүгінгі күні біздер 70% дайын жинап болып қалдық. Орта есеппен алғанда түсім 4,5 центнерден әр гектардан өнім алып отырмыз. Облысты азық-түлік бидаймен қамтамасыз етуге, толық қамтамасыз етпесе де, жаңағы жартылай болса қамтамасыз етеді, және де өзіміздің шаруашылықтар тұқым құюға мүмкіншілік береді деп мен ойлап отырмын. Ақтөбелік шаруалар құрғақшылыққа барлығын сырып салып отырған жоқ. Өз бетінше бидай тұқымының төзімді жаңа сұрыптарын еккен. Мәселен, биыл Хрымтау ауданына қарасты шаруашылықта аздап ылғал болды. Олар жұмсақ бидайдың әр гектарына 10 центнер, ал орынборлық қатты бидайдан 18 центнерден алуда. Енді олар өнімді Түркия, Иран мен Тәжікстан елдеріне экспорттауды жоспарлауда. Қазір осы тұрғанда 8 комбайн егін орағына қатысып жатыр. 4 кейс, 4 класс. Біздер қазір соңғы технологиямен жұмыс істеуге ұмтылып жатырмыз. Шаруалардың сөзіне сенсек, Ақтөбе өңірінде құрғақшылық соңғы 4 жыл қатарынан жалғасқан. Сондықтан билік өкілдері ауыл шаруашылығын диверсификациялауға, яғни егістік алқаптарының көлемін азайтып, мал шаруашылығын дамытуға қадам жасады. Нәтижесінде жемдік және күздік дақылдар көптеп егіле бастаған. Бір аптадан соң өңір шаруалары майлы дақылдарды жинауға кіріседі. Биыл 35 мың гектарға күнбағыс егілген, одан түскен өнім жергілікті май өңдеу зауытына жіберілмек. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Илья Армунаров, Ақтөбеден. Өкінішке орай, елімізде ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеу саласы да қарқын ала алмай келеді. Атап айтсақ, Меркі кентінде мемлекет қолдауымен былтыр іске қосылған консерві зауыты биылда тұралап тұр. Көкөністің бірнеше түрін өңдеп шырын шығаратын желіге жергілікті шаруа қожалықтарының өндіретін шикізаты жеткіліксіз. Шаруалар қымбат сатқысы келеді, ал зауыт арзан алғысы бар. Аудан әкімдігі екі жақтың көңілінен шығатын ортақ жолды қарастыруда. Алатауды бөктерле жатқан Меркі ауданында ауыл шаруашылық өнімдерін өндірумен бірге оны өңдеу саласы да қатар дамыған. Жыл бойы үш ауысыммен жұмыс істесе 12 миллион шартты банкі өнім шығаратын консерві зауыты салынғанда алдымен шаруалар қуанғанды. Бірақ ұсақ шаруашылықтармен зауыт бағамен өнімге қойылатын талапқа келгенде тіл табыса алмай жатыр. Бағамыз 30% төмен болу керек. Біз өйткені олар бір тонна, екі тонна өткізетін болса, бізде ондай емес. Келді, Тараздан өтіп түсіріп тастайды. 10 тонна болсын, 20 тонна болсын, енді ол несіне байланысты, біздің требованиемізге байланысты. Бұрын мынандай үлкен томатный линиясы болса, мысалы күніге 30-40 тонна томатты, мысалы 8 сағаттың ішінде жоқ қып жерді. Ондай қазір мүмкіншілік жоқ. Өйткені шаруашылықтар зауыт керек ететін көлемді өнімді жеткізіп бере алмайды. Басым бөлігі ұсақ қожалықтары, дені қол күшін пайдаланып егеді. Оларда тамшылатып суару секілді озық технология тіптен жоқ. Шығыны көп. Қазір мынау помидорымызды, перистерімізді мына сауда қылып, бірінші ақша енді қымбатырақ өткізіп жатырық. Содан қалғанын одан төмен бағаменен жаңағы консерві зауытқа береміз. Консерві зауыты өзі жер алып көкөніс егуді қолға алмақ. Ерте көктемде шаруаларға тұқым мен жанар жағармайдың қаржысын беріп, жазда өнімін тұрақты бағамен алуды да ұйымдастырмақшы. Бұл шаруаға әкімдік те араласыпты. Мынау қияр дейсіз, қызанақтың өзіндік құнын азайту үшін біз мына шаруаларды ірілендіріп жатырық. Өйткені коллективно жұмыс істемесе, 5 гектар, 10 гектар жерге екпесе, ол өзінді ақтамайды. Өзіңіз білесіз, 1 гектардан шығатын помидордың өнімі мен 10 гектардан шығатын помидордың өнімі екеуі екі бөлек. Өнімнің 50 шақты түрін шығаратын консерві зауыты біраз шикізатты көрші облыстан тасылтын. Жанармай қымбаттағалы ол да азайып қалыпты. Келесі жылы тоқтамай жұмыс істеу үшін түрлі инвестициялық жобалар дайындап жатыр. Әбдез Рахманұлы, Темір Сейілхан, Жамбыл облысы. Ал Маңғыстау облысында мұнай қалдықтарынан кеме отынын өндіретін кәсіпорын іске қосылды. Бұл су көліктеріне қажетті жанармай шығаратын еліміздегі ең алғашқы зауыт. Үдемелі индустриал-инновациялық бағдарламаға енген жоба аймақтың экологиялық жағдайын жақсартуға да ықпал етуі тиіс. Заман талабына сай салынған зауыт ауаны ластап жатқан мұнай қалдықтары мен кемелер пайдаланған суды қайта өңдеп кәдеге жаратпақ.
Маңғыстау облысының аумағында қазір шамамен 2,5 миллион тоннадай мұнай қалдығы жатыр. Оның біразы Жаңаөзен қаласының айналасына төгілген. Бұл қоршаған ортаға қауіп төндіріп, ауаны ластауда. Жаңашылған кәсіпорын осы мәселені шешуді көздейді. Зауыт әзірге жылына 100 мың тонна қалдық өңдеуге қауқарлы. Тапсырыс молайса, өндіріс қуатын арттыратын боламыз, дейді кәсіпорын басшысы. Мұнда жерде жатқан қаралтын қалдықтарынан 3 бірдей өнім алынады. Бұл жерде мынадай мұнай қалдықтарынан кәдімгі құм мен мынадай майлы суды екіге айырып алады. Бұл құм зауыттан шыққан алғашқы өнім болып табылады. Құмды жол құрылысына және құрылыс саласына пайдаланады. Ал мынадай майлы судан екінші өнім алу үшін келесі цехқа жіберіледі. Зауыт мұнай қалдықтарын кәдеге жарататын инновациялық технологиямен жабдықталған. Кәсіпорын автоматты түрде басқарылады. Мұнда білікті деген 12 маман еңбек етіп жатыр. Мына порт, морпортқа бауытын келетін кемелерден, мұнайшылардан майлы суларды қабылдап, келген сулар осындай болып келеді бізге. Мына сепаратордан өткеннен кейін осындай қылып технический су шығарамыз. Маңғыстауда қажет су, технический су, так бізде су жоқ. Технически нужды осы таза су шығады бізде қолдануға, производствоға, строительствоға. Мұнай қалдығынан шығарылатын соңғы өнім кемелерге қажетті жанармай. Қазір тәулігіне 30-40 текше метрде сұйық отын шығарылуда. Жуырда мамандар зауыт өнімнің халықаралық талаптарға сай екендігін растайтын құжат берген. Решаем проблемы экологии. Қазақстанда кеме отынын өндіретін зауыт жоқ. Сондықтан да еліміздің көктуын желбіретіп жүрген кемелеріміздің барлығы қажетті отынды өзге елдерден сатып алады. Біз отандық кемелерді сұйық отынмен қамту үшін Қазақ теңіз көлік флоты компаниясымен келісім жасауды көздеп отырмыз. Осылайша теңіз жағаларына су көліктерін арналған жанар жағармай бекеттерін салсақ па дейміз. Кеден одағы аясында жұмыс істеуде жоспарда бар. Жаңа кәсіпорынның тағы бір ерекшелігі ол жылжымалы кешеннен тұрады. Кез келген мұнай қалдығы жатқан жерге барып, оны өңдеуге ыңғайлы. Кәсіпорынға қажетті қуат көзінде өндірілген отыннан алады екен. Басшылық экологиялық таза әрі үнемді жобаны Экспо 2017 көрмесіне ұсынуды жоспарлап отыр. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысынан. Павлодардың силикат зауыты қайта жанданды. Кеңес одағы елдерін бір өзі силикат кірпішімен қамтыған өндіріс орны 90 жылдарда құлдырап жұмысын тоқтатқан еді. Бизнестің жол картасы бағдарламасы сеп болып жергілікті құрылыс компаниясы зауытты қолға алды. Енді өндіріс ошағы тәулігіне 50 мың кірпіш шығарады. Кезінде іргесі сөгіліп қаңқасы ғана қалған зауыттың қазіргі аяқалысын тілшіміз Нұрболат Туысбайұлы баяндайды. Мынау зауыттың бүгінгі кескіні тозған техника, құлағалы тұрған қабырға. Кеңес одағы адырағаннан кейін тұралап қалған өндіріс орны 2009 жылы банкрот деп жарияланып саудаға шығарылады. Кейін бір емес, бірнеше инвестор зауытты қайта қалпына келтіргісі келгенмен одан ештеңе шығара алмайды. Керісінше зауыттың өзін кепілге қойып, банк берген несиені алып жан жаққа тайып тұрған. Біз зауытқа келгенде мұндағы диірмендер жұмысқа жарамсыз еді. Ешқандай механизм болған жоқ. Сосын керек жарақтың барлығын қайта сатып алуымызға тура келді. Сөздің қысқасы жағдайы өте нашар, жұмыс істемей тұрды. Қазір қайта қалпына келтірдік. Көріп тұрсыздар, диірмендер қалыпты жұмыс істеп тұр. Бригадир Геннадий бұл зауытқа сонау 64 жылдар келген. Өндіріс тоқтағанша осында 20 жылда еңбек етіпті. Зауытта шебер де, слесар да өзі болған. Қазір зейнетке шықса да өндіріс орны қайта тіршілік бастағанына қуанып жұмыс істеп жүр. По сравнению с советским временем. Кеңес заманында зауыт тәулігіне 100 мыңнан астам кірпіш шығарды. Одағы тұрағаннан кейін оның жұмысы көп ұзамай тоқтап қалған. Енді қазір өндірісті қадағалайтын жаңа басшымыз бар. Шамамыз келгенше, бір тәулікте 50 мыңнан артық кірпіш басып шығаратын екі нығыздаушы қондырғыны іске қосып отырмыз. Қазір біз силикат кірпіштерін жасап шығаруға керек барлық технологиялық жабдықтардың жартысын қалпына келтіріп болдық. Алдағы уақытта кәсіпорын жұмысын жандандыра бермекпіз. Басып шығарылған дымқыл кірпіштер 200 градус ыстықпен кептіріледі. Бағасы да арзан, сапасы да жоғары. Өйткені кірпіштің құрамында табиғи кварцтық құм мен ақтас бар. Осы әдіспен жұмысшылар айына 2 миллионға дейін силикат дайындап шығарады. Қазір мұнда бір ауысында 60 адам еңбек етіп жүр. Тең жартысы әйелдер. Зауыт жабылып қалғанда шынымен өкіндік. Себебі халық жұмыссыз қалды. Қазір жақсы, өзіме мұндағы кәсібім ұнайды. Қазір бұрынғы жұмысшылармен бірге жаңа толқын да келіп жатыр. Әрине жастар аз, бірақ келіп жұмыстарын істеп жүр.
Жаңа құрылтайшының келгені 3 ай. Содан бер өз қаржысына кәсіпорның жарты техникасын жаңартқан. Оған 38 миллион тенге қаржы жұмсапты. Мемлекеттік бағдарламаны көмегімен банктен 6%-мен несие алса, қалған 6%-ын мемлекет субсидия есебінде беріп отыр. Әзірге зауыттан шыққан силикатор павлодардың өзінде қалады. Кейін аймақтарға экспортталады. Нұрболат Успайлы, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, павлодар. Бағдарламамызды осы жерден тәмамдаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.